Астанадағы мәңгілік елі алаңының көрінісі бұл. Әскери шеруге қатысушылар сақадай сай тұр. Мерекелік саптызеуді көруге келгендердің қарасы қалың. Парадты, даңқ, айбын және отанға қызметі үшін ордендерінің егері Қазақстан Республикасы қарулы күштері құрлық әскерінің бас қолбасшысы генерал-лейтенант Мұрат Майкеев басқарды. Бұл жолы көк туды алып жүру мәртебесі сержант Ақжолбек Ерболұлына бұйырыпты. Парад қолбасшысы Қазақстан Республикасының қорғаныс министріне әскердің парадқа дайын тұрғаны туралы баяндап, одан кейін екеуі көлікке мініп, елбасын қарсы алуға беттеді. Мемлекет басшысының келгені сол еді, қорғаныс министрі Серік Ахметов әскери шерудің адымдауға дайын екенін айтты. Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің бас қолбасшысы салтанатты сапты аралап, алаңның ортасында орналасқан мінбеге жайғасты. Офицерлер мен сарбаздар, батыр бабаларымыздың ерлік жолын тек бейбіт заманның қаһармандары жалғастырсын. Халқымыз бірлікте, даңқымыз биікте болсын. Қазақстан жасасын. Ура! Әскери шеруге қорғаныс, ішкі істер, төтенше жағдайлар министрліктерінің ұлттық қауіпсіздік комитетінің Қазақстан Республикасы мемлекеттік күзет қызметінің парадтық есеп топтары қатысты. Шерудің салтанатты маршының жаяу легінде 2500-ден астам әскери қызметші жүріп өтті. Шеруге қатысу үшін еліміздің барлық әскери гарнизондары мен бөлімдерінен қызметшілер тартылған, оның ішінде әйел әскерилер де бар. Биылғы парадтың басты ерекшелігі технологиялық сипатында болып отыр. Қазақстан армиясының жаңа және қазіргі заманғы қару-жарағы мен әскери техникасын көрсетуге басымдық берілген. Ауыр және жеңіл техниканың бір бөлігі Қазақстан Республикасы қорғаныс өнеркәсіптік кешендерінде жаңғыртылған немесе шығарылған өнімдер. Атап айтқанда, бір БМП батальоны мен екі БТР батальоны Қазақстанда жасалған, ал Т-72Б танкісі өзімізде жаңғыртылған. Таза су М әскери су тазалау станциясы әзірленіп шығарылыпты. Бұл станция бір сағат ішінде 4 текше метр ауыз су өндіреді. Жалпы алғанда тәуелсіздік жылдары ішінде Қазақстанда 30-дан астам танк, 40-тан астам БМП және 110-дан астам БТР шығарылған. Бүгінде ел қарулы күштерінде сандық радиобайланыс жолға қойылып, әскери техника күрделі жөндеуден жүргізілген. Перед нами боевые машины зенитно-ракетного комплекса большой дальности С-200, которые обеспечивают безопасность воздушного пространства над городами Алматы и Актау. Мы сол уақыттарда осы біздің Қазақстанның болашағы жастардың жақсы бақытты өмір сүру үшін күресіп едік. Соның нәтижесін мінекей қазір көріп отырмыз. Чтоб всегда было вот такое солнышко, как сейчас, чтоб всегда было чистое небо, голубое. Хороший был парад, не хуже, чем в Москве. У нас отлично все. Мы не хуже, у нас хорошо подготовлены, вот, хорошая техника. Әскердің әуелетін көрсету қашанда халықтың қарулы күштеріне деген мақтанышын тудырған. Әскердің жауынгерлік даярлығы мен қажетті техникамен жарақтандырылуы отанды қорғау жолында сенім тудыратыны рас. Мейрам күні Астананың аспанында 70-ден астам отандық әскери әуе күштерінің авиациялық техникасы ұшып өтті. Шеруге қорғаныс, ішкі істер және төтенше жағдайлар министрлігінің әскери техникалары мен авиациясы қатысты. Соның қатарында Қазақстанда жиналған ЕС-145 еврокоптер тікұшақтары өз санатындағы үздіктердің бірі болып табылады. Давинчи, Скайларк, ұшқысыз ұшатын аппараттардың салмағы 10 келіден аспайды. 40 шақырымға дейінгі жерден оператордың бақылауымен 10 шаршы шақырым аумаққа барлау жүргізе алады. Приветствую зрителей, летчики военно-воздушных сил демонстрируют роспуск, названный «Байтерек». Бейбіт сәбидің ұйқысы тыныш, ананың жүрегі алаңсыз елде өмір сүріп жатырмыз. Шүкіршілік, біздің ел бақытты, біздің ел осындай. Аспанымыз ашық, еліміз тыныш болсын. Фариза Шамши, Бауыржан Кажыканов, Алматы телеарнасы, Президент телерадио кешенінің көмегімен Астанадан.